Қазақстанда бүгінде 144 елден келген 38 мыңнан астам адам жұмыс істеуде. Олардың ішінде ең көбі, немесе 32%-ы Қытай азаматтары. Түркиядан келген жұмысшылар үлесі 12%-ға тең. Бұл туралы бүгін еліміздің денсаулық сақтау және әлеуметтік даму вице-министрі Біржан Нұрымбет мәлімдеді. Қазақстанда біліктілігі жоғары шетелдік мамандарды тарту бағытында қандай шаралар қолға алынбақ? Тақырып тілшіміз тарқатады. Қазақстанда заң шеңберінде еңбек етіп жатқан 38346 азаматтың 63%-ға жуығы жоғары санаттағы мамандар, қалғаны білікті және маусымдық еңбеккерлер. Бүгінде елімізде жат елдің жұмыс күшін тарту үлесі республикадағы экономикалық белсенді тұрғындардың санына байланысты. Ол көрсеткіш 0,7%, немесе 64 мыңға жуық адам. Халықаралық тәжірибені ескере отырып, бұл жүйеге өзгерту енгізу көзделген. Денсаулық сақтау және әлеуметтік даму вице-министрі Біржан Нұрымбетовтің айтуынша, парламент қабырғасында күзде қаралатын заң жобасына сәйкес квота жалпы халықтың санына емес, экономиканың салалары бойынша белгіленбек. Және құжатта басқа да өзгерістер болады. Шетелдік мамандарды жұмыс беруші тартқан кезде рұқсат беру тәртібі қалады. Бірақ біз сол рұқсатнаманың орнына оны бір ақылы түрде, рұқсатнаманы ақылы түрде беруді енгізуді жоспарлап отырмыз. Ол дегеніміз, егер де сіз шетелдік жұмыс маманын тартып отсаңыз, сол үшін біздің бюджетке жарна төлейсіз. Жарна көлемі салаға әрі шетелдік маманның санатына байланысты белгіленбек. Сондай-ақ отандық еңбек нарығын қорғау мәселесі де жаңа құжатта қарастырылып отыр. Шақырылып атқан салада, немесе сол жұмыс санаттарында өзіміздің мамандарымыз жеткілікті болса, біз мөлшерін өте жоғары қоямыз. Егер де бұл салада жаңа шетелдік маман тартылып атқан бізге өзімізге қажет пе, ондай мамандықтарда біз өзіміз мүдделі болатын болсақ, ол жарнаның мөлшері төмендеу болады. Елбасы жүз нақты қадамында АҚШ, Канада, Австралия сияқты елдердің тәжірибесін негізге ала отырып, жоғары білікті шетел мамандарын тарту бағытында көші-қон тәртібін қайта қарауды тапсырған болатын. Осылайша еліміздің инвестициялық тартымдылығы арта түседі делінген ұлт жоспарында. Бұл өз кезегінде экономикалық ахуалдың жақсаруына оң ықпалын тигізеді. Достық Талғатұлы, Батырбек Ғаділбек, хабар.